Ал Ақтаудың жастары ұлысың ұлы күнінде домбыра пати кешін ұйымдастырды. Студенттер мен жастар теңіз жағалауында тігілген киіз үйлерге келіп, қара домбыраны күмбірлетті. Талантты өрендер кезекпен кезек күй тартып, бірі Құрманғазының адайын, енді бірі қаршығаның ақ қайынын орындады. Тағы бірі жыр терме айтып, наурызды тойлауға келген халықтың көңілін көтерді. Шараның мақсаты қос ішекті ұлттық аспаптың мәртебесін асқақтатып, ұлттық құндылықтарымызды ұлықтау.